Халықаралық есірткі және оның заңсыз айналымына қарсы күрес күні Екібастұз қаласының ішкі саясат бөлімі, Павлодар облысы полиция департаменті, есірткі қылмысына қарсы күрес бөлімі және Антарес қоғамдық қорымен бірлесіп, болашақты сақта қатысуға тырысатты. Мектеп оқушылары мен колледждердің студенттері арасында спорттық жарыстар ұйымдастырды. Бүгін ішкі саясат бөлімінің қолдауымен Антарес қоғамдық қорымен бірлесіп, біз салауатты өмір салтының фестивалін ұйымдастырып жатырмыз. Бұл шара халықаралық есірткі және оның заңсыз айналымына қарсы күрес күніне орай өтіп жатыр. Осыған орай жастары бұл шараға белсенді қатысуда. Фестиваль бағдарламасына жеңіл атлетика мен тақырыптық квест ойыны кірді. Шара барысында қатысушылар есірткі мен оларды таратушылардың қауіпті әсерінен өздерін қалай қорғау керектігі туралы көп мағлұмат алды. Біздің қоғамдық қордың есігі қашанда ашық. Біз тұрғындарға психологиялық, заңды тұрғыда көмек көрсетеміз. Кеңес алу тегін. Барлық жарыс жеңімпаздары дипломдар мен медальдермен марапатталды. Оған қоса бағалы сыйлықтар да табысталды. Мұндай шаралар Екібастұзда бір емес, бірнеше мәрте ұйымдастырылған.